Сағыныш сіңген сардалам Ақтауда журналист Гүлайым Дәуітбайдың шығармашылық кеші өтті. Шарада ақынның Маңғыстау Бойтұмар өлең тұлпар сияқты қаламынан туған өлеңдер оқылды. Шығармашылығы еңбек жолы да баяндалды. Сонымен қатар ақынның сөзіне жазылған әндер шырқалды. Рухани кездесуге облыс әкімі Нұрлан Ноғаев қатысып, өңірдің мәдени және әдеби мұрасына қосқан үлесі үшін алғысын білдірді. Гүлайға келетін болсақ, осы ұлы қасиеттердің бәрі оның бойында топрағынан сіңген, мектеп қабырғасынан сіңген, ең бірінші ата-анасының уызынан сіңген осы қасиеттер бар. Сондықтан да оны халық өлеңін тыңдайды, сондықтан да оған оның жырларына құрметпен қарайды. Жалпы Гүлай өлеңдерінде туған жерге, туған елге, атамекенге деген перзенттік махаббаты өте зор ақын. Сонымен қоса ол еңбектенген талантына талабы сай өнер адамы, ақын. Бұл даланың құпиясы хаққаян жүн айдалар жандақсаңыз, сұраңыз. Гүлайым Дәуітбай тек ақын журналист қана емес, сценаристік қабілеті де бар. Түрлі мәдени шараларға сценарий жазумен айналысатын білген тұрақты оқырмандары мен мәдениет майталмандары әлі де ақыннан тың туындылар күтетінін жеткізді. Гүлай Дәуітбаева деген уақытта бұрынғы қазақтың батыр қыздары, тарихи қыздар еске түседі. Өйткені бұл Гүлай Дәуітбаеваның ерекшелігі өмірде қандай ақиқатшыл, қандай шыншыл, поэзияда да, өлеңде де, шығармашылықта да дәл сондай ақиқатшыл. Бұл өмірімен өлеңі бір-біріне сәйкес ақын. Сол үшін Гүлай Дәуітбаеваны сыйлаймыз, қадірлейміз. Кеш тамаша жоғары деңгейде өтіп жатыр. Гүлайым Дәуітбай республикалық басылымдарда өңірдің маңызды мәселелерін көтеріп, оны шешуге атсалысып жүрген ақпарат саласының үздігі, қаламы қарымды журналист, облыстық филармонияның 45 жылдығы, өзен мұнай кен орнының 60 жылдығына арнап кітап жазған.